Kızılordalık yerikti jastar qariyalarga qolqaps etti. Olar üylerin jiyistirip, aulaların qoqustan tazaladı. Beterek Mültek ауданында тұратын Роза Қопланованың ауласын шөп басып кетіпті. Ол науқас қызымен бірге тұрады, үйінде еңбекке жарамды жан болмаған соң ерікті жастардың көмегіне жүгінген. Жастардың бұл бастамасына қария ризашылығын білдірді. Қорамдың шөбін шауып, тазалап беріп жатыр. Қораның бәрін жаңа шөп басып кеткен, біреу темексін тастап кете ме деп қорқып жүрген. Келіп көмектескендеріңе рахмет айтам. Жүз жасаңдар, бақытты болыңдар. Осы балалардың бәрі жақсы, бәріңде жақсы азаматтар болып, халыққа қызмет етіп, қоғам қайраткерлері болыңдар. Бұл бастама Аманат партиясының ардагерлерді ардақтайық жобасы бойынша ұйымдастырылып отыр. 109 волонтерлік нөміріне түскен қоңырау негізінде еріктілер бір күнде 3 қарияға жәрдемдесті. Бұл жұмыстарға 10 мен 11-ші сынып оқушылары тартылған. Ал осы оқушылардың еріктілік арқылы біз жүректеріне мейірім бергіміз келеді. Қазіргі таңда 3 сынып жұмылдырып отыр. Жалпы саны 70-ке жуық оқушы. Жастар оқу жастар қанаты осы қызу желі аясында көптеген ардагерлерге апарып көмектескен. Ал осы 25 хайскул қызылорда бір мектебімен осы бірінші жобамыз жасап жатқан.